Облыс әкімі Ұлы Дала жорығы республикалық марафонына қатысқан Көкмойнақ командасының мүшелері және команда бапкері Бекболат Талғатұлы сондай-ақ белгілі велошабандоз Рабин Бурашевпен кездесті. Ол жарыс бойы шабандоздармен бірге болып қолдау көрсеткен үшін үздік жанкүйер атанды. Нұрлан Ноғаев Ұлы Дала жорығы марафонының маңыздылығына тоқталып, бұл жоба ұлттық рухты нығайтып, қазақ дәстүрлерін жаңғыртатынын айтты. Өңір басшысы шабандоздар мен жылқы иелеріне марафонға қатысқандар үшін алғыс хат табыстады. Естеріңізге сала кетейік, ат бәйгесінде 1300 шақырым қашықтықты еңсерген маңғыстаулық шабандоз Мағжан Абдолұлы Шағырай Торы атты сәйгүлігімен мәреге бірінші болып келген еді. Өз жүрек қалауларыңызбен ата кәсіпке берікпіз, ата ісіне берікпіз деген намыстарыңызға қайралған жігерлеріңізді арқасында алдарыңызда кездескен тосқауылдарға, кедергілерге қарамастан үлкен іс атқарып келесіздер. Соншама ара қашықтықты шауып өткен жылқының ғана сыны емес, бұл жігіттердің де сыны. Сондықтан барша қазақты, елімізді осындай елеулі жетістікпен шын жүректен құттықтаймын.